саламатсыздар ма? Қазір сіздермен модулі бар рационал теңсіздіктерді қарастырайық. Бірінші есебіміз бізде былай дейді. Бір бөлінген модульдің ішінде x азайтылған 2 минус 3 үлкен 1-ден дейді. Мына теңсіздікті шешіңіз дейді. Бұл теңсіздікті шешу үшін ең бірінші көріп тұрғандарыңыздай, мына модульдің ішіндегі x минус 2-ге тоқталып өтетін болсақ, мына жаққа жазайын. Модульдің ішінде x минус 2 деп отырғанымыз былай ашылады бізде. X минус 2 болады, егер x үлкеніне тең 2 болса. 2 минус x болады, егер x кіші 2 болса. Енді осы жерден бірінші аралығымыз, сонда x тиісті 2-ден плюс шексіздікке дейін болса, онда бұл 1 бөлінген x азайтылған 2 минус 3 үлкен 1-ден. Немесе оны 1-ден теңсіздіктің сол жағын өткізе сайын, минус 1 үлкен 0-ден деп осы екеуінің қиылысуын аламыз. Келесі аралығымыз минус шексіздіктен 2-ге дейін, онда бұл кезде бұл керісінше 2 минус x екен ғой бөлімі. Сонда 2 минус x азайтылған 3 азайтылған 1 үлкен 0-ден дейік. Және осы аралықтардың бірігуі болады. Сонымен міне біз модулімізге байланысты мынандай екі аралыққа бөліп таңбасын анықтап алдық. Сол кезде назар аударсаңыздар, тек қана мына теңсіздік таңбасы өзгермейді бізде, естеріңізде болсын. Тек қана мына модульдің алдындағы таңбасын ғана өзгерттік. Мынаның алдында минус қойсақ, сонда 2 минус x деген осыдан шығып отыр. Ал енді осы теңсіздігімізді ықшамдап алатын болсақ, бізде міне x тиісті 2-ден плюс шексіздікке дейін, ал мына жақтан 1 бөлінген x азайтылған 5 минус 1, бұған да x азайтылған 5 үлкен 0-ден дейік. Осы екеуінің қиылысуы, келесі x тиісті минус шексіздіктен 2-ге дейін, онда бұл 1 бөлінген минус 1 азайтылған x азайтылған 1 үлкен 0-ден болады. Енді мынағанда біз ортақ бөлімге келтіретін болсақ, бұдан былай мына жаққа минус 1 қосылған x-тан береміз деп жазып қойын, былай, яғни минусты жақшаның сыртына шығарып жердік қой. Сонда менде не шығады? Қазір мен қайтадан жазайын. 5, 6 азайтылған x, ал бөлімінде x азайтылған 5 үлкен 0-ден деген шықты. Осы екеуінің қиылысуын аламыз. Келесі x тиісті минус шексіздікте минус 2-ге дейін болса, онда ол 2 қосылған x, ал бөлімінде минус 1 қосылған x қандай үлкен 0-ден болды ғой. Мынауымыз бірігу ең соңында. Онда мынаны біз минус 1-ге көбейтіп жіберейік. Онда мен мына астына қайтадан жазайын бұны. Сонда x, қазір қара түспен жазайын оны. X тиісті 2-ден плюс шексіздікке дейін, ал мыннан 6 минус x, x азайтылған 5, 0-ден үлкен. Осы екеуінің қиылысуы, ал енді келесісі бізде x тиісті минус шексіздіктен минус 2-ге дейін, ал мыннан 2 қосылған x, 1 плюс x, бұл енді керісінше 0-ден кіші деген болады. Осы аралықтардың бізде бірігу болады. Енді мына теңсіздігімізді интервалдар әдісімен шығара саламыз. Бірінші онда 4 интервалымызды салып алайын сәйкесінше. Мынауымыз бірінші интервал. Мынауымыз екінші. Мынау үшінші. Мынауымыз төртінші дейік. Біріншісі бізде 2-ден плюс шексіздікке дейін дейді. Онда мынаны 2. 2-ден плюс шексіздікке дейін. Одан кейін оның нөлдерін табатын болсақ 6 және 5 деген сандар ғой. Онда мынауымыз 5 болсын. Мынауымыз 6 болсын. Енді таңбасын анықтайтын болсақ, 6-тан үлкен кез келген санды алсақ, алымы теріс, бөлімі оң. Сонда 5,5-ды алсақ, алымы да оң, бөлімі де оң. Бізге керек мына плюс аралығы. Енді екіншісі 2-ден кіші деп тұр ғой. Минус 2 емес, мынау бізде 2 болу керек. Мынаны қазір дұрыстайын. Мынаны неғып минус 2 деп қойған? Түсініксіз оқылды мына жер. 2-ден кіші, онда мынауымыз бізде қандай? Плюс 2 болу керек қой. Қазір. Міне 2-ден кіші. Енді міне 2-ден кіші дедік. Енді бұның нөлдерін тапсақ минус 1 және минус 2 деген сандар ғой. Мынауымыз минус 1. Мынауымыз минус 2 болсын. Енді бұның таңбасын анықтайтын болсақ. Минус 1-ден үлкен кез келген санды алатын болсақ, мысалға 0-ді алып қойсақ, таңбамыз плюс, минус, плюс. Бізге керегі минус аралық. Осылардың бізде қиылысуы, мына екі аралықтың қиылысуы және одан кейін бірігу ғой. Сонда бірінші мына екеуінің қиылысуын табатын болса, ол бізде 5-тен 6-ға дейін болады. Мына жақта минус 2-ден минус 1-ге дейін болады. Сонда бұл екеуінің бірігуін аламыз ғой. Яғни менде мынандай шығады. X тиісті 5-тен 6-ға дейін. Ал мыннан X тиісті минус 2-ден минус 1-ге дейін дейді. Екеуінің бірігуін алатын болсақ, жауабымыз сонда X тиісті өсу ретімен жасақ. Минус 2-ден минус 1-ге дейін бірігу.
5-тен 6-ға дейін деген. Міне мынау біздің берілген теңсіздігіміздің қанағаттандыратын аралықтары екен. Сонымен міне модульға байланысты теңсіздік келетін болса, осылай есептейміз. Енді сіздерге қосымша тапсырма ретінде, мен қазір астына жазайын, сонында тура осылай өздеріңіз есептеп көрсеңіздер болады. 1-2-3 тапсырмасына жазып берейін сіздерге. Мысалға, мына жерге жазайын. Бірінші тапсырма деп. Бірінші тапсырмамыз 3 бөлінген x қосылған 1, мынауымыз модульда. X қосылған 1 модульдің ішінде азайтылған 2, мысалға кіші болсын 2-ден. Келесі екінші есебіміз 3 бөлінген модульдің ішінде x азайтылған 2 қосылған 1 ол үлкен, мысалға 2 дей салайық. Үшіншісі 5 бөлінген 2 азайтылған модульдің ішінде x азайтылған 7 бұл үлкен 8-ден. Төртіншісі 1 бөлінген модульдің ішіндегі x қосылған 2, x қосу 2, 2 емес, мынаны мысалға 5 дей салайық. Азайтылған 5, бұл кіші 1-ден болсын. Міне мына 4 есепті өз беттеріңізше шығарып көрсеңіздер болады. Тура бағанағы сіздерге көрсеткен сияқты шығарсаңыздар, бұл есептеріңіздің жауаптары шығу керек сіздерде.